Бәріңізге сәлем достар. Бұл көлікпен жасаған саяхатымыздың 3-ші күні. Біз Вашингтон штатындағы кемпингте түнеп, сол жерден ең керемет 2 сарқырамасына жол тарттық. Алғашқы Lower Lewis River Falls жету өте оңай, табиғаты да ерекше әдемі, бірақ уақытымыз тығыз болғандықтан ол жерде ұзақ аялдай алмадық. Екінші сарқырама Walloop Creek Falls. Бұл жерге жету өте қиын, ChatGPT ескерткен болатын, бірақ оның соншалықты қиын болатынын мүлде елестете алмады. Сондықтан ешқандай арнайы дайындықсыз жолға шықтық. Соған қарамастан барғанымызға еш өкінбедік. Сол сәтте аздап қорқыныш көрінгенмен қазір сол күндерді қуанышпен еске аламыз. Ал енді влогымызды бірге тамашалайық, соңына дейін көруге кеңес беремін. Сағат 6:30. Біз ұйықтап қалдық. 5:30-да тұру керек еді. Қалай ұйықтадың? Біздің қазір келесі баратын жерімізге 30 минут. Күшті водопадқа барамыз. Lower Lewis River Falls деген жерге келдік. Ағаш құлаған, сосын оның үстінен өсіп кеткен ғой да тағы. Қараңдар. Туалетный бумага орманның. Жұмсақ па көтен сүртуге? Бұл жерді мен инстаграмнан нечайына көріп қалдым. Біз, осы Вашингтон штатында негізі Орегонадағыдай мың шақты водопадтар бар. Соның ішінен ең әдемі деген жерлерді таңдап барып жатырмыз. Енді мына жақта бір үлкен әдемі водопад бар, бірақ тіке жол жоқ оған. Сол үшін адамдар көп ешкім бармайды екен. Кезіп келе жатырмыз орманның ішін. Түскен кезін әлде де байқаш. Я кішкене былай қарай кетіп барадық. Оңға кетіп барадық шамал. Чуть-чуть влево надо. Іздеп келе жатырмыз. Сарқыраманың дауысы шығады. Бірақ әлі көрмедік. Міне анда тропа жатыр ғой. Су ағып жатыр. Былай қарай. Қазір енді водопадтың примерно бағытына бара жатады. Осындай жермен түсіп келе жатық. Я что-то сомневаюсь здесь. Смысл? Астына былай қарай түсеміз қазір. Қарап жүрмейміз де бізде.
Аман сау қайтсақ, зато айтып отырасың. Мен біреу аяқ киім тастап кетті. Аю шешіп алған. Подниматься будет легче? Легче будет подниматься. Уставать будешь, но не так страшно будет. Мына жаққа келетін ойларыңыз болса, обязательно баламен келмеу керек. Бір, екіншіден аяқ киім өте ыңғайлы болу керек. Бұл жер қатты танымал емес. Сол үшін жол жоқ. Бірақ қатты әдемі дейсің ғой, жете алсақ енді бұйырса. Бәрі сарқылама. Дәл осының астынан барып қарайын. Мына жермен түсіп келе жатырық. Өте тік. Тастар қозғалып тұр кейбіреуі. Өте қауіпті. Сен тұра тұр. Солай түсіп кеттің. Қандай деген жер мынау? Валут Крик Фолс. Lan тұр. Жатыр сен. Қозғалмайды екен. Біз шықтық. Кәдімгі әжептәуір жер екен ұзақтау. Шыққаны бірақ оңайлау болды кішкене. Тез жоғарыға шығып кеттік. Мына жерде 5,5 жер клубы бар. Біз жаңағы қиын барған сарқырама бар ғой, Валут Крик деген. Содан бірден Сиэтлға бару керек болғанбыз, бірақ Сиэтлда бүгін чемпионат мира өтіп жатыр. Сол үшін қаланың барлығы пробка. Біз сол Сиэтл қаласының үстіңгі жағындамыз. Қазір Чайна Сан Баффет деген жерге келіп, тамақ ішуге келдік. Сосын Порт Энджелс деген қалаға барып қонамыз. Бүгін бізде отель, наконец-то жуынамыз. Күннен бері ме?
rolls on like open roads, and soon she won't be here. Біз қазір Канада мен Американың шекарасында орналасқан Порт Энджелс деген қалаға келдік. Қазір шекараны көруге келдік. Судың ар жағы уже Канада. Паркингқа тоқтаған кезде мына жерде вишня өсіп тұр. Дәмі күшті. Шағын парк. 9/11-ге ескерткіш. Не ол 9/11? 9 сентябрь бар ғой? 11 сентябрь. 11 сентябрь дейтін. 11 қыркүйек күні Нью-Йоркта болып еді ғой, егіздер башнясына. Вау! Hello, Canada! Біздің Порт Энджелс қаласында алған отеліміз. Біз уже орналасып алдық. Шамамен көрсетіп шығайын. Телевизор, полка, микроволновка, мини-бар. Nice. Үйге ілгіштер киімімізді қоямыз. Сүйегіне негізін жолдамыз. Туалет душ. Машина аяқта. Дәл алдында. Алда қош дейсің ба да? Сенің Lexus'ың ба? Иә, біздің Lexus. Біздің красавчик. Достар, біздің бұл видеомызда соңына келді. Бұл видео жалпы сарқырамалар мен ертеңгі көретін Олимпик ұлттық паркіне жету жолымыз туралы болды. Дүниені жаңа қазақтармен бірге танығыңыз келсе, арнаға тіркеліп қойыңыз.